Бірінші қызым деп мақтағаныңыз үшін. Әр еркелігімізді көтергеніңіз үшін. Әрқашан жанымда болғаныңыз үшін. Еркелеткеніңіз үшін. Қолдағаныңыз үшін. Әр қатемізді кешіргеніңіз үшін. Қажетті уақытта қасымнан табылғаныңыз үшін мың алғыс. Осы күнге дейін білім нәрімен сусындатқаныңыз үшін мың алғыс. Үміт пен сенім сыйлағаныңыз үшін алғыс. Жақсылығыңыз үшін мың алғыс. Біздің қателіктерімізді кешіргеніңіз үшін мың алғыс. Білім бергеніңіз үшін мың алғыс. Жақсылығыңыз үшін мың алғыс. Менің өмірімде бар болғандарың үшін мың алғыс. Қателіктерімді кешіргеніңіз үшін алғыс. Жақсы тәрбиелегеніңіз үшін алғыс. Еркелігімді көтергеніңіз үшін алғыс. Білім берген үшін алғыс. Білім нәрімен сусындатқан үшін алғыс. Жақсылығыңыз үшін алғыс. Қатемді кешіргеніңіз үшін. Кешкенімізді кешіргеніңіз үшін алғыс. Менің өмірімде бар болғандарың үшін мың алғыс. Мама, сізді бүгінгі мерекемен құттықтаймын, алғыс айтамын. Мен сізді жақсы көремін. Давайте, мам. Алло. Қаяқтасыз? А, мама, мен сізді жақсы көремін. Рахмет сізге мені баққан. Күте тұрсыз. Рахмет, мама, мені бағып өсірген үшін. Давайте, мама. Ал. Қалайсыз? Ақжанаттың номеріне аяқ звондап тұрсың, неғып сөйлесіп кетеді? Мен, мама, сізді жақсы көремін. Мені жақсы көресің ба? Аха, сізді бүгінгі мерекемен құттықтаймын. Жаным, мен сені одан да қатты жақсы көремін. Аха. Сіз мені кешіргеніңіз үшін, еркелеп кеткеніңіз үшін, өмірге әкелгеніңіз үшін рахмет айтамын. Оның мен де саған рахмет айтамын. Менің балам болғаны үшін, алтын болғаны үшін, маған көмектескенің үшін, мені ойлайтының үшін. Балаларым жақсы оқыту, аха. Аха. Әкеңнің номеріне звондамасай, өз нөміріне звондасай. Давайте. Алғыс айту күнімен құттықтаймын. Сенің болғаныңа мың алғыс. Мама, Ау. Бүгінгі алғыс айту күні құтты болсын, мен сізді жақсы көремін. Өзіңе де құтты болсын. Жақсы көремін сізді. Қателіктерімді кешіргеніңіз үшін рахмет. Мен де сені жақсы көремін, доча. Давайте болды. Ау. Сізге алғыс айтқым келеді. Мені дүниеге алып келгеніңіз үшін, маған әлемнің бүкіл жандығын, маған бақыт сыйлаған үшін рахмет айтқым келеді. Ой, рахмет, дочам. Өзіңе де мың алғыс. Маған Алла тағала сені қыз қылып берген, ақылды, сұлу, әйбатты, әдемі қыз қылып бергеніне Алла тағалама мың да бір шүкір. Ой, рахмет. Сау болыңыз. Қалайсыз? Алғыс айту күні мерекесімен құттықтаймын сізді. Сізді жақсы көремін. Иә, сізді жақсы көремін, әже. Сол сізді жақсы көремін деп айтайын деген ғой. Иә. Е? Мам, алғыс айту күнімен құттықтаймын сізді. Жаным, рахмет саған да. Мен сізді жақсы көремін. Бар болғандарына Құдайға шүкір. Мен сізді жақсы көремін. Мен де сені жақсы көремін. Барлық кешіріп, мені кешіріп, осы өмірге әкелгеніңіз үшін рахмет. Ау. Мені осы өмірге алып келгеніңіз үшін рахмет айтамын. Саған да рахмет. Сенің бар болғаныңа Құдайға шүкір. Рахмет, қызым. Мама, сізді бүгінгі алғыс айту күнімен құттықтаймын. Сізді жақсы көремін. Мен де сені жанымда жақсы көремін, анамдың. Рахмет. Ауылым жүрсін. Давайте. Жаным. Мен ғой, мам. Қалайсыз? Жақсы. Сізді алғыс айту күнімен құттықтаймын. Рахмет жаным. Мен дұрыс тәрбиелеген үшін алғыс айтамын. Жаным, жаным. Сіз жақсы көремін, мам. Мен де сені жақсы көремін, ботам. Бар болғаныңа сенің Құдайға шүкір, мың алғыс. Жақсы туғаныңа мың алғыс. Сәлемді балам болғаныңа мың алғыс. Бұл дүниеде бар болғаныңа мың алғыс. Сені өте жақсы көремін, балам. Жақсы болып көр. Аха, давай, мам. Давай. Давай. Салтош, қалайсың? Алло, әпке. Сені бүгінгі көктемнің алғашқы күні алғыс айту күнімен шын жүректен құттықтаймын. Әпкем болғаның үшін алғыс, ақыл бергенің үшін, қиын кезде көмектескенің үшін рахмет. Мен сені жақсы көремін. Болмашы ештеңе етпейсің. Давай. Алло, мама, қалайсыз? Мен сізді алғыс айту күнімен құттықтайын деп едім. Сізді жақсы көремін. Жаным, рахмет. Мен де сені жақсы көремін. Сабағыңды жақсы оқы. Аха. Сау болыңыз. Мама, қалайсыз? Сізді алғыс айту күнімен шын жүректен құттықтаймын деп едім. Сізді алғыс айту күнімен құттықтаймын. Жақсы көремін сізді. Ой, жаным, рахмет жаным. Мен де сені жақсы көремін. Осы дүниеге әкелгеніңіз үшін рахмет айтамын. Рахмет, рахмет, аға. Сізге рахмет жаным. Давайте. Давай, жаным. Мама, қалайсыз? Мама, алғыс айту күнімен сізді құттықтаймын. Мен сізді жақсы көремін. Ауырмаңыз, жазылып кетіңіз. Давайте. Сізді бүгінгі келіп жеткендігіңіз үшін алғыс айту күнімен шын жүректен құттықтаймын. Сізді жақсы көремін. Өмірге әкелгеніңіз үшін, бақыт сыйлағаныңыз үшін, тәрбиелегеніңіз үшін, еркелегеніңіз үшін мың алғыс. Рахмет. Сау болыңыз.